модельдеу. Сабақтың тақырыбына тоқтамас бұрын біз үй жұмысын қарастырайық. Біз қазір көріп отқанымыздай топқа бөлініп отырмыз. Бірінші топ, екінші топ және үшінші топ. Оңай болу үшін сіздерді топқа бөліп, аттарыңыз қалай? Бірінші топтың атауы 3D модельдеу. Екінші топ бізде жүйеліктер. Үшінші топ қырандар тобы жақсы, бір-бірлеріңізбен танысыңыздар. Қазір сіздерге топтың ережелерін айтып өтемін. Барлық биік жетістіктерге мақсатқа жету үшін біз топтық осы ережелерді ұстануымыз қажет. Бірлесіп жұмыс жасау, басқа топтарды тыңдау, яғни біз бір-бірімізді міндетті түрде тыңдауымыз қажет. Ұялы телефонымыз қосылып тұрса, сөндіріп тастаймыз, қолданбаймыз, уақыттың үстінде телефон қолданбаймыз. Үшіншісінде белсенді болу, мақсатқа жету үшін біз белсенді болуымыз қажет. Барлығымыз түсіндік деп ойлаймын. Үй жұмысына өтетін болсақ, біз алдыңғы тақырыпта интернет сатылым, интернет маркетинг жайлы өттік. Үй жұмысына қандай тапсырма берілді? Интернет маркетинг. Менің интернет дүкенім, немесе менің бизнесім. Болашақта қандай бизнес ашқым келеді. Кімді тыңдаймыз бірінші топтан? Ержанды. Интернет маркетинг. Қазіргі таңдағы ең қолданысқа ие құрал. Қазіргі барлығы осы ғаламтор арқылы ақша тауып, интернет дүкен арқылы заттарға тапсырыс беруге болады. Жалпы интернет маркетингтің мақсаты клиенттерге өнімді немесе қызметті сату және олармен қарым-қатынасты басқару мақсатында интернет желісіндегі дәстүрлі маркетингтің барлық аспектілерін пайдалану тәжірибесі. Менің интернет проектім такси шақыруға арналған сайт. Такси тапсырыс беретін сайттар, мысалы Яндекс.Го, Регион, Нор Индрайвер. Бұл сайттар Ресей компаниясының атынан болғандықтан, олардың комиссиялары Ресейге кетеді. Бұл программаны қанша миллион адам қолданады, ал Ресей адамдарды қаншама процент комиссия алып өздеріне үлкен табыс әкеліп отыр. Және ол проценттен алынған ақша біздің Қазақстанның қорына түспейді. Яғни ол тек табыс табудан басқа затқа үлесі жоқ. Менің ойымша, дәл сондай жобаларды қолға алып, судан шыққан комиссия үлесін Қазақстанның қорына алуға болады. Бұл тек такси сайттарына емес, курьерлерге де солай жасауға болады. Жақсы, рахмет, Ержан. Жақсы идея деп ойлаймын. Сіздер келісесіздер ма? Екінші топта Исмаил, я? Исмаил өтінді. Менің интернет бизнесім. Мен өзімнің интернет бизнесіме компьютер сборкасымен айналысатын едім. Ол компьютер сборкасы жақсы табыс алып келеді, және де компьютерлар қазіргі таңда бәріне қажет. Және де мен игровой компьютерлар сборкасымен айналысушы едім. Жақсы, екінші топ компьютерлік бизнес бастағысы келеді екен. Жақсы идея, қолдаймыз. Үшінші топта бізде Ерасыл. Менің интернет магазинім болса, ол компьютер бөлшектерін сату. Тиімді бағада және біздің компьютерде онлайн түрде жинауға болады. Біздер прямой договорда Nvidia айында Intel компанияларымен отыру. Яғни тауарды біз тікелей сол Nvidia компаниясынан Қазақстанға әкеліп тұрамыз. Сіздерде белгілі бір компания арқылы жұмыс жасағыларыңыз келеді, я? Жақсы, үй жұмысының тағы да бір тапсырмасы бар үй жұмысына. Quizlet платформасы арқылы сұрақтарға жауап береміз. Интернет бизнес дегеніміз не деген сұрақ, бірінші сұрақ. Ойланыңыздар, алдыңғы сабақта өтті. Интернет бизнес дегенімізде кім жауап бергісі келеді? Я? Интернет бизнес, ол жай бизнес сияқты, бірақ ол интернеттен сөзіне қарағанда, ол үйден шықпай, немесе қатты бір жерге алыста бармай, бір орында
интернет арқылы бизнес жасау. Ол қандай бизнес? Қазіргі болатын бизнес әртүрлі түрлері. Киім сату, заттар сату, бар қызмет түрін көрсету. Сөйтіп, ол интернет арқылы сол керекті адамдарға керек заттарын сату. Жақсы, тағы да қосарларың бар ма? Жақсы, келесі сұраққа өтейік. Бізде интернет сатылымның ерекшеліктері қандай ерекшеліктері бар? Кім? Әліпби. Қандай ерекшеліктері бар деп ойлайсыздар жалпы өздеріңіз? Интернет маркетингтің ерекшеліктері. Интернет маркетинг пайдаланған кезде тауарлар мен қызметтердің бағасы төмен болады. Өйткені физикалық қосылудың қажеті жоқ. Және кез келген затты, кез келген гаджетпен ешқайда бармай-ақ тапсырыс беруге болады. Сіз интернет маркетинг жайлы, сіздікі? Маркетинг дегеніміз жаңа жарнама, ал жалпы интернет сатылым жайлы қандай ерекшеліктері бар? Үйден шықпай сауда саттық жасау, тағы да кім тағы не қосады? Ерекше, Выгодный цена іздеп табуға болады. Және отзывтар оқу арқылы әділ адамды табуға болады, әділ поставщикті. Жақсы, келесі сұраққа тоқталайық. Интернет сатылымның кемшіліктері. Ерекшеліктерімен қоса кемшіліктері де болады, әрбір нәрсенің. Кім айтады? Интернет магазин кемшіліктері. Товар бүтін сынбай келуіне ешқандай сенімділік гарантия жоқ. Және де көптеген интернет магазиндердің лицензиясы жоқ. Алдап кетуі ықтималдығы бар, алдап кету. Және де доставка бойынша сіздерде жаңағы товардың бракованный деп айтады ғой. Біздің емес келуі мүмкін, сол кемшіліктерге жатады. Тағы да барлығымыз қосыламыз, сізге? Жақсы, дәптерімізді ашайық. Бүгін 1-ші желтоқсан 3-ді модельдеу деп жазамыз. 3 нысанды модельдеу немесе солай да атауға болады. Жалпы сабақтың мақсатына тоқталатын болсақ, сабақтың мақсаты бірнеше объекттерді қосу, бөлу, қиылысу арқылы күрделірек объектілерді жасауға, білім, білік және дағдыларды қалыптастыру. Бұл білімділік, тәрбиелік, студенттердің белсенділігі мен дербестігіне, кәсіби дағдыларын өздігінен дамытуға тәрбиелеу. Дамытушылық, бізде дамытушылық 3D модельдеуге зейінді және кәсіби дағдыларды дамыту. Бір сұрақ қойын сіздерге. 3D модельдеуді қандай программаларды білесіздер? Немесе қолдандыңыздар? Scratch. 3D Paint бар, тағы да. Кім қандай программаларды қолданды? Мектепте мүмкін қолданған шығарсыздар? Blender деген программалар бар, 3D Max деген программалар бар. Және де көптеген жылда-жыл шығып жатыр программалар, бағдарламалар. Солармен біз танысамыз. Қазір 3D модельдеу жайлы біз көзді бағдарламасында жаңа терминдер, карточка терминдері шығады тақтадан, соларды жазып алайық. Бірінші бізде термин 3D модельдеу. 3D модельдеу дегеніміз үш өлшемді нысан жасау, яғни кез келген заттардың үш өлшемді нұсқа ретінде өңдеу. Үш өлшемді модельдеу, үш өлшемді нысан жасау дегенді білдіреді. Жалпы өздеріңіз 2D, 2D, 3D деген сөздерді жиі естисіздер. 2D деген жазықтықтағы суреттерді атамыз, 3D дегеніміз үш өлшемді өзі айтып, X, Y, Z бағыттары бойынша 3D жаңағы үш өлшемді нысан жасауға мүмкіндік береді.
модельдеу. Келесі жазып болсаңдар, келесі бізде модельдеу әдісі. Модельдеу әдісінің бірнеше түрі бар, бірақ әдістерге тоқталмас бұрын біз модельдеу дегеніміз не екенін білуіміз керек. Модельдеу дегеніміз ғылыми танымның объектілерін, олардың модельдерін жасап, зерделеу арқылы танып білу әдісі. Осы жаңа терминдерді жаза отырып, естеріңе сақтап алыңыздар. Осы сабақта бізге керек болады қолданысқа. Келесі термин бізде компьютерлік графика. Компьютерлік графика деген терминді бұрын естіп жатқандарыңыз бар шығар, иә? Компьютерлік графика дегеніміз информатика ғылымның бір саласы. Маңызды саласының бірі әртүрлі кескіндердің, яғни суреттерді, сызбаларды, мультипликацияларды компьютердің көмегімен алуды қарастыратын информатиканың маңызды саласы. Қысқаша жазуға болады информатиканың маңызды саласы. Кескіндерді компьютер көмегімен алады деп. Термин бізде анимация, яғни 3D өлшемдерге біз 3D өлшемдерді біз жандандыра аламыз. Яғни анимация бұл суреттерді қозғалыстағы суреттер түріне көрсететін әдіс. Модельдеу әдістерінің бірі, яғни жаңағы 3D суреттерді қозғалыста көрсетеді. Бізде соңғы термин Paint 3D. Қазір осы Paint 3D мен компьютермен жұмыс жасаймыз. Paint 3D дегеніміз негізді және жетілдірілген өнер құралдарын қамтитын Microsoft'тың тегін бағдарламасы. Яғни біз компьютерде Paint бағдарламасы бар және Paint 3D сурет салатын бағдарлама бар. 3D Paint суретімен бағдарламасымен қазір танысамыз. Оған қазір видео көрсететін боламын. Видеоны қарайсыздар. Егер де маған сұрақтарыңыз болса, сұрақтарға жауап беруге дайынмын. Осы терминді қысқаша жазып алыңыздар. 3D Paint Microsoft'тың тегін бағдарламасы. Қазір сіздер 3D модельдеу жайлы prezi.com веб-сервисі арқылы презентация көрсететін боламын. 3D модельдеу, анимация дегеніміз не, ридинг
әртүрлі болады